Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге үй жағдайында дәл осындай тандыр нанды қалай пісіруге болатынын көрсетемін. Ол үшін ыдысымызға 2 стакан жылы суды құямыз, үстіне тұзды, ашытқыны салып араластырамыз. Енді 4 стакан ұнымызды салып қамыр елейміз. Сіздерде дәл мекінде жұмсақ қамыр болу үшін мен мұнда барлық мөлшерлерді стаканмен көрсетіп жатырмын. Стаканның мөлшері мұнда 250 грамм, ал ұнның граммы 125 грамм шығады. Дәл осы рецепт бойынша істесеңіз, қамырын жұмсақ керемет болып шығады. Қамырым аздап жұмсақ болып тұрғандықтан тағы да жарты стакан ұн салып, қамырымды ағара еледім. Біраз елеп болғаннан кейін аздап май құйып, қамырымызды жақсылап тағы да біріктіріп елейміз. Міне қамырым дайын, енді осының сыртын жабамыз. Мен мұндай пищевой пленкамен сыртын жауып, қамырды көтерілгенше қойып қойдым. Міне мен қамырым көтерілді. Енді осы қамырымызды дайындаймыз. Қолымызды алдын ала аздап майлап алып, керек қамырды бөліп аламыз. Және дәл осылай қамырымызды, бөлінген қамырымызды біріктіреміз. Силиконды ковригімізді демайлаймыз. Қамырымыздың бетін жауып, тұндырып қоямыз, яғни қамырымыз біраз көтеріліп тұрады. Енді бізге міндетті түрде осындай 2 таба керек. 2 табамыздың газдың астын қатты қыздырып, екеуін бір-біріне біріктіреміз. Яғни табамыз жақсылап тұрып қызуы қажет. Қызған табамызды алып, қосылып тұрған газдың үстіне табамызды қойып, үстіне тұзды суды себеміз. Тұзды суды себуіміздің себебі, қазір қамырымызды қойған кезде қамырымыз жақсылап жабысып тұрады, яғни жақсы пісіп түсіп кетпейді. Дәл осылай мұны ағарып шығу керек. Табаныңызды бірінші рет күйрету үшін дәл осылай тұзды көбірек себу қажет. Екінші табамызды орнына қойып, бірінші табамызға қамырымызды дәл осылай мұны жаямыз. Міндетті түрде ортасын қайта-қайта жақсылап басыңыздар, өткен ортасын жақсылап баспасаңыздар, ауа қалып кетсе, қамырымыздың ортасы көтеріп кетеді. Сондықтан қолыңызды аздап сулап, дәл осылай үстін ортасын қайта-қайта басу керек. Енді дайын болған қамырымызды дәл осылай екінші табан үстіне аударамыз. Және алғашқы кезде 5 минуттай табамыз қатты қызып тұрады, кейін баяу басып, нанымызды пісіріп аламыз. Мінекей менің наным дайын. Дәл осылай тез алынады. Енді түбіндегі артық тұздарды дәл осылай қырып тастаймыз. Қалған нандарды дәл осылай пісіріп шығасыздар. Міндетті түрде әр пісірген сайын табаны қатты қыздыру қажет. Міне нандарымыз дайын болды. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Тандыр наннан еш айырмашылық жоқ десем болады. Сіздерге де дәл осылай отбасыларыңызда күнделікті ыстық нанмен қуантсаңыздар болады. Астарыңыз дәмді болсын.